Мақсат Ысқақов биылғы Болашақ бағдарламасының стипендианты. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, қадірлі Болашақ бағдарламасының түлектері, сіздерді мерейлі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Таңғалуға бір ақ сәт жетеді, ал таңғалдыруға адамның ғұмыры да жетпей жататын заман. Осыдан 20 жыл бұрын 5 қарашада елбасымыз Болашақ бағдарламасының жарлығына қол қойғанда таң қалмаған пенде қалмады. Бабамыздың табаны тимеген жерге баламыздың қаламы тиетін болды деп қуаныштан бөркімізді аспанға аттық. Енді таң қалдыратын уақыт келді. Өткенде А корпусымен кездескенде құрметті елбасы сіз айтқансыз, қара суда қаймақ болмайды, хас шеберде оймақ болмайды деп. Оймақсыз-ақ халықтың ойынан шығу үшін тағы да білім керек, қадірлі ағайындар. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, сіз әр бастамаңыздың барлығын тамыры тереңде жатқан тарихпен байланыстырасыз. Оған бір ғана дәлел, біздің тарихи тұлғаларымыздың барлығы заманында білімді зейініне тоқып, зердесіне тоқып алды барлығын. Кешегі қаз дауысты Қазбек бабамыз Келдібектің баласы Кембриджде оқыған жоқ. Орақ тілді отауыз бабаларымыз Оксфордты бітіріп, Гарвардтың дипломын алған жоқ. Бірақ барлық дүниенің барлығын халық үшін жасады, қадірлі ағайындар. Ал енді заманда қаз дауысты Қазбек елге енді билік айтып келе жатқанда Бұхараның 12 фәнилік ілімінің иегері атанған Тобықты Әнет бабаға келді дейді. Сонда айтты дейді, мынау ел басқаратын ойым бар, құрметті Әнет баба. Жаз жатып, қыс қыстап қасыңыздан білім алдым. Бірақ мына сұрақтарға мен жауап іздеймін. Дүниені не бұзады? Ар мен адамгершілік азаматты не бұзады? Күнә неден шығады? Қарапайым халықтың көңілінен қалай шығам деп. Сонда айтты дейді қаз дауысты Әнет бабамыз, айналайын, арабтың әкім деген үш ауыз сөзі бар. Екі рет айтсаң, екі ауыз сөз болады, 6 қаріп болады. Сенің сұрағыңның жауабы сол 6 қаріптің бас әріптері. Ол алтын мен әйел, кек пен кежірлік, мақтан мен мансап айналайын. Алдыңғы төртеуі әркімнің өз ісі болар, бірақ соңғы екеуі мақтан мен мансапқа көп көңіл бөл. Сен мақтан мен мансап үшін емес, халқыңның болашағы үшін қызмет етуің керек. Ал енді қалай сен қарапайым халықтың көңілінен шығам десең, сен тас санасаң халық құм санайды. Құм санаған халықтың көңілінен күнде шығу мүмкін емес, айналайын. Сондықтан ең бірінші арлы бол. Арлы болсаң, жарлы болмайсың. Азаматтың ақ туын биік ұста. Өзің арлы болсаң, еліңе сыйлы боласың. Азамат деген ақ тілегіңді әркез жұрт ардақтап жүреді деп айтып еді. Сондықтан осы бір керемет дүниеге біз де берік болайық, қадірлі ағайындар. Мынау қазақ өзінің әр баласына сынай қараған. Қазақта әдемі сөз бар. Қарағайдың 40 бұтағы болғанымен біреуі ғана түзу таяқ болады, қалғаны итаяқ пен саптаяқ болады дейді. Ал біздің кезімізде дәл Қазақстанның әр перзенті түзу таяқтай халықтың кәдесіне жарау керек. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, елбасымыз аман болсын, құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы. Әркез сіз елдің бірлігін әркез айтып жүреді, сондықтан еліміз аман болсын. Заманында екі батыр қырқысып жатса, бір би айтыпты дейді. Арамның жолы қиқалаң, адалдың жолы төтеді. Жақсы жаман әркімнің арасынан өтеді. Араздаспай, таласпай, тату жүрсек нетеді. Ынтымағы жарасса, бұ дүниенің қызығы бәріңе түгел жетеді деген. Қазақстанның ынтымағы жарассын, алар асуы алда болсын. Үлкен рахмет. Ал Мақсат, сен қайда жүр? Қайда жұмыс істеп жүрсің? Қайда оқыдың? Тіл комитетінің төрағасы. Бәсе. Нағыз баратын жеріңе барыпсың. Осының бәрін түсіндіріп елдің бәрін. Айтқан. Нұрсұлтан әбішұлы, ана Қонысбай сөзі бар еді. Жылым жылқы болғасын ба, өмірім бәйгеге ұқсайды, топты көрсем тыпыршып отыра алмаймын деп. Айып етпесіз, рахмет. Қорытынды сөз Қазақстан Республикасының президенті Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа беріледі. Біріншіден, менің атыма айтқан рахметтеріңіз бен жылы лебіздеріңіз үшін барлықтарыңа шын жүрегімнен рахметімді айтамын. Мен сіздермен кездесіп отырып екі мәселеге көңіл бөлдім. Біріншісі, ол мен Теміртауда металлург болып жүріп,